Жоқ, мен бұл жерде не үшін жүрмін деген сұрақты қоямын да өзіме. Жоқ, неге именно осы жерде тұрамын деген сұрақ қоямын да өзіме. Уайымдамаңыз, сіздерге емес. Нормальный адамдар демалыста қаладан ауылға келсе ше, менікі наоборот, ауылдан қалаға барып, әкем квартирасына келіп демаламын да ше. Жүрегіме дейді ғой, жүрегіме. Жоқ, вообще менің есімім Жәнібек та, Жәнібек. Кім қойған білмеймін, үйдегілер қойған шығар. Мен ауылдағы жұмыстардан шаршап демалатын, каникулда ше, демалатын жер іздегенмін тұғын. И мамам мен папам осы әпкем квартирасын алып кетті. И бұл үйде Карина деген әпкем тұрады да. И бір Сюкош деген братан бар, ана ше. Кішкентай сияқты да бір ше. Немен жасса балдар ғой да ше. Бірақ тура сондай сияқты да ше. И бір көршіміз бар. Осы ана көршіміз, бағана айтқан ше, осы, короче. А, есіме түсті. Жоқ, біздің квартирада қандай қызықтар болады дейсіздер ғой. To end the login and the time saber for Filton Jones. В общем, Карина әпкем ше, күнде сабақ таңғы сағат 8-ден бастап кешкі 7-де бітеді да. Бітеді да ше, енді ше. Бүгін енді суббота болғаннан кейін таңғы сағат 8-ден бастап 6-да бітетін шығар деген ойдамыз енді да. Я. А, жоқ, вообще мен ғарышкер болғым келеді да ше. Ғарышқа ұшса жұлдыздарды көресің дейді ғой. Вот, сол себепті мен қазір космос туралы кино көреді. Зор кино, көресіңдер ма ана? Көрмейсіңдер ма? Е, өзім көре беремін. Жоқ, мен вообще осы уақытқа дейін ешкімнен ақша сұрамадым. И сұрамаймын да. Бірақ маған қазір ақша керек болды, и сол себепті мен Жәнібектің мамасынан мен квартираға ақша тастап кетіңіздер дедім. Тастады. Но мен үйде өзімді жаман қатты жалғыз сезіндім. Бұл үй маған жүдә қорқынышты болды. И сол себепті мен Жәнібекті, яғни айтқан Фатима тәтеден Жәнібекті әр демалыс сайын біздің үйге алып келіңіздер дедім. Жоқ, бірақ ақшасын емес, честно айтамын. Ақшасын емес. Әкете берсең ба мұны? Енді мынандай. Негізі Жәнібек негізі алдап жатыр. Мен вообще Free Fire ойнамаймын. Түнде негізі ол ойын деген ол кішкентай бала сияқты. Бірақ анда санда PUBG ойнайтын бар. Анда санда ойнап тұрамын. Ойбай, жаным, ой, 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 ой. Мен негізі Карина, айбай, айбай, белім, ай, белім. Карина әпкенің үйінен баяғыдан жүрдім. Карина әпкенің, айбай, белі бір очкасы болып кеттік қой. Бірақ ше, негізі осы соңғы уақыттар ұялып жүрмін. Бір үйде тоқырлаған бала проблема да көп болып кетті. Сол соңғы күндері кеткім келіп жүр. Ал, Жәнібек, сен маған ішкен? Қашсың! Нан сен, нан сен башкен. Жоқ, мен емес. Ей, нан сен башкен. Құс. Ей, мен өзім ақ қоным. Мен ішкен жоқпын, кет. Құрсын! Нан сен башкен құсасың. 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 Ай, ай. Құрсын! Ауыл, Жәнібек, не қылатын еді, не қыл? Бағанағы үшін кешірші, айып менен болды. Жоқ, брат, сен менен. Ей, менікі ғой бұл жерде чисто не прав болып тұрған, мен ғой, кешірші мен. Ей, мен ғой, мен ғой, мен. Ей, бопты, қойшы. Мен сонда да кешірші, Махмат. Давай, давай. Осы оператор айтшы, кім не прав, кім прав? Е, бопты, сен де білмейсің ғой. Е, Карина әпшеден сұрайық содан ше. Жоқ, енді мен кім прав, кім не прав екенін білмеймін ғой. И ол кезде мен үйде болмағанмын. Жоқ, кейде ойланамын да ше. Осы бір ана мен кетіп қалғанда екеуі не істейді екен, не істейді дейсіздер ғой. Өзіңіз білетін шығарсыз, квартирада жиі болатын жағдай. Мен негізі ана Жәнібекке айтқанмын, ана сорлыға айтқанмын. Жәнібек, туалетке мен кірем. Жоқ, мен кірем дейді ғой, мен кірем, қоймайды. Бағана үшеуміз далада үш пирожки жегенбіз. Үш пирожки тыңқиып, қолға ашып арқасынан тыңқиып тойып алғанбыз ғой. Үйге келемін, айтамын, ей, Жәнібек деймін, мен кірем. Тыңдамайды, мен кірем дейді. Ей, бопты дейді, мен кірем, кірем деп құлағына 3 рет құйып айт. Ей, тыңдамайды. Келді да, тұрып кетті. Тұрдым 2 сағат туалеттің алдында. Ай, болшы, Жәнібек. Ойбай, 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 іші өлік сазып жатыр ғой, ана қаншама адам күтіп тұр, бош. Қош. Сендер не үшін, нені күтіп тұрсыңдар? Понти Жорабектің кассасы осы жерде отқан жоқ па, не? А, сен білмейсің ба? Е, бұл жерде Моргенштерн концерті болып жатыр. Қайтып жүр. Брат, Юлдуз Османова. Е, құрсы! Бос, е, бос! Ой! Карин әпше үйде жоқ кезде, вафлимен сабын аламыз. Сабын, сабын не үшін дейсіздер ма? Е, просто үйде сабын жоқ еді. Сабын, кір сабын аласың ба, не? Е, не аламыз? Е, кілт қан, кілт жоқ қой менде, сенде ма, берші. Кілтті білмеймін. Е, тупас, саған берген жоқ па едім мен? Е, қалай тупас, кілт тастап кеттің ба, не сен? Кілт тастап кеттің. Құрсы, артыра. Жоқ, вообще ше, мен бұл видео негізі мама мен папаға түсіріп жатқанмын ғой ше, что менде бәрі нормально, уайымдамасын деп ше. Айба, көзім. Брат, наверное, монтажбен қырып тастай аласың ғой, иә? Қырып тасташы. Иә, иә, иә. Қырып тастасаңызшы. Сосын не болды? Е, сосын азалар қалған ғой. Қош, е. Е, брат, жүрсе, бірдеңе көрсетіп. Баса, баса, баса. Ой! Е, жоқ, вообще мен бұның бәрін сен неге айтып отырмын? Мен бір ғарышкер, ау, жабайын. Мен бір ғарышкерлермен араласатын бір досым бар да ше. Сол досым армас болғанша, ол ғарышкерлердің тілін түсінеді да. Кетіп, бұның бәрін үшін түсіп отыр. Өлі, бәрі көрермендер көріп отыр ма сонда? Өлі, жүр, кеттік, соны түсірмейміз оданша. Суратын, суратын. Я, а, інім, қалайсың, е, жай тақылдатсай, кір, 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 кір. Уағалейкум ассалам, кір, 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 тез, тез, кір, кір, кір. Е, інім, қалайсың, мен мына жақта жұмыс істеп жатырмын, бері кел, бері кел, бері кел, бері кел. Инопланетяндар шақырып жатырмын, инопланетян, о, дәулер бар ғой, солар шақырып жатырмын мен. Өте қызығамын ондай нәрсеге, інім. Мынау, так, мен саған қазір күшті нәрсе көрсетемін, сен мұқият қара, түсіндің ба? Мынау, короче, бұл Не, не бұл, не бұл? Бұл анау колонка тығасың да, о о о о деген өлең шығарады, солар келеді, короче, осындай музыкаға келеді екен. Мынау не? Бұл өте опасный қару, інім. Пш деп лазер шығарады. Түсіндің ме, түсіндің бе? Мынау не? Немене, бәле, дым көрмегенсің ба? Кәндердікі ғой міне. Е, инопланетянштерді қалай шақыру керек десең, оларды билеп шақыру. Қара, қара, е, болса е, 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 бәрі біледі екен ғой. Ал мынау, мынау маған мама кішкентай кезде подарка қылған. Анау сөйлесесінші, анау: «Алло, Жәңгірбай, қалайсың, ә, малдарың туды ма?» Брат, мынаны кесіп тастай ғой. Мынау ешкім білмейді. Бұл не, бұл не бұл? Законный. Не бұл? Бұл метеорит. Е. Метеорит бұл. Метеорит на. А? Бірінші рет көріп тұрмын ше. Бірінші рет. Қандай? Аты 12 X Pro Max. Келесі нәрсе. Тамақ жейсің ба? Мам, жемеймін тамақ. Ал достарың ше? Мен жеймін, әпше, мен жеймін. Мен жемеймін. Жемейсің. Мен жеймін. Жемейсің. Мен- А, жемейсің ба? Мам, олар да жемейді. Бүгін олар келеді. Мен алып кетуге. Қой. Мен алып кетеді олар. Мына аман сақтап қаламын. Біз істеп кетеміз, біз істеп. Бізде. Сендер білмедім енді, мен алып кететін шығар енді. Бүгін кешке крышаға шығып билеу, түсіндің бе? Қалай билеу керек екенін үйретейін ба саған? Короче, оны маған мистер Чопра деген кісі үйретті бірінші рет, менің ұстазым. Оны шақыру үшін бірінші бүкіл денеңмен сезу керексің олардың келіп жатқанын, түсіндің бе? Бірінші дене қыздырып, былай шақыру керек, бірінші өйстіп шақыру керек, шақыру керек, и кетті, бүйтіп қол билеу керек, билеу керек. Мен саған қазір көрсетіп беремін. Е, болды, болды. Бүгін кешке өйстіп билейміз, түсіндің бе? Иә. Суретке түсіріп аламын. Оп, жүріп кет. Екі қайтады. Давай, кел кешке. Иә, келемін. Брат, міне, келіп қалды. Сәл тағы биле, келеді. Ну, в общем ше, мен осы жағдайдан кейін ғарышкер болмаймын деп шештім да ше. Болды, братан, осы айтайын деген. Осыны айту үшін түсірдім негізі осы видеоны. Сен де, әпшең де, соседің де не құра оператор болмаймын.